Елімізде егілген әрбір үшінші тал тамыр жай алмай қурап қалады. Сенатор Нұрлан Бекенов көгалдандыру жұмысын сынға алып, бюджет қаражаты тиімсіз жұмсалып отыр деді. Президент 2025 жылға дейін 2 миллиард ағаш отырғызуды тапсырған. Соған сәйкес 2021 жылы 138 миллион, былтыр 280 миллион тал егілген. Олардың тек 70% жерсінген. Биыл 409 миллион тал отырғызу жоспарланған. Тенденция сақталса, оның 120 миллионы қурап қалуы мүмкін. Сондықтан мұндайға жол бергендер жауапкершілікке тартылу керек дейді депутат. Бұдан бөлек ол ормандар мен курорттық аймақтардағы барлық ғимараттар мен құрылыстарды тексеруді ұсынды. Пересмотреть подходы по выращиванию растений и деревьев. Өсімдіктер мен ағаштарды өсіру, сондай-ақ оларға күтім жасау тәсілдерін қайта қарау керек деп санаймын. Көшет отырғызатын мердігерлік ұйымдарға ағаштарды одан әрі міндетті түрде күтіп баптау мен жай күйіне мониторинг жасау және ол туралы есеп беру тәртібі бекітілсін. Бұл міндет қызмет көрсету шартында көрсетіліп, оларды орындамаған үшін жауапкершілік туралы талаппен бірге жазылуы керек.